Қазақстандық IT компаниялар Ресей нарығына шығуға мүдделі. Алайда олар көршілдің мемлекеттік мекемелерінде өз өнімдерін ұсына алмай келеді. Себебі ондағы заң талабы бойынша компанияның кем дегенде 51% Ресей үлесінде болуы шарт. Елордада өткен Ресей мен Қазақстандағы сандық өзгеріс тақырыбындағы сарапшылардың бас қосуында кәсіпкерлер осы мәселені көтерді. Көрші мемлекеттің өкілдері бұл саладағы ынтымақтастық алдағы уақытта беки түсетініне сенімді. Оған Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде жасалынған келісімдер көмек болмақ. Бүгін бұл мәселенің көтерілуі заңдылық деп есептеймін. Себебі қазақ компанияларының Ресей нарығына кіруі әбден дұрыс. Бұл қос тарапқа да тиімді. Өйткені бәсеке бар жерде саба бар. Енді Еуразиялық одақтың тетіктерін пайдалана отырып оң шешім шығару қажет деп ойлаймын.